ел экономикасы былтыр бес бүтін бір пайызға өсті ең бастысы еліміздің даму қарқыны бәсеңдеген жоқ үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев осылай деді жиында еліміздің өткен жылғы әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып алдағы кезеңге арналған негізгі міндеттер айқындалды президент енді үкіметтің жұмысына жаңа серпін беру жеттігін айтты мақсат қазақстан экономикасының көлемін екі жылға қарай төрт миллиард долларға жеткізу керек яғни нақты меже бар бұл еліміздің жалпы ішкі өнімі жыл кемінде алты пайызға өсу керек деген сөз сондай макроэкономикалық көрсеткіштермен қатар халықтың нақты табысы да қарқынды түрде артуы керек деді президент сондықтан әрбір қадамды жан жақты мұқият ойластырып батыл әрекет ету қажет